Қымбатты көрермен, хабарымызды әрмен қарай жалғастырамыз. Біздің студиямызға келіп жеткен меймандарымыз да бар. Бүгін бізде қонақта Сайран Уәлибекова, облыстық мемлекеттік кірістер департаменті, оңалту және банкроттық бөлімінің басшысы, сонымен қатар Еламан Дәулетбек, Қазақстан Республикасы қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігінің Өскемен қаласындағы өңірлік өкілдер басқармасының бас маманы және де Әділ Сайлаубек, белгілі қоғам белсендісі. Студиямызға қош келдіңіздер. Таңғы көңіл-күйлеріңіз қалай? Керемет. Енді бүгін 3-ші наурыздан бастап банкроттыққа өтініш беру басталды ғой. Осы жөнінде банкроттық жөнінде қысқаша халыққа мәлімет бере кетсеңіздер. Қайырлы таң, құрметті көрермендер. Енді бұл заң бойынша қысқаша айта кететін болсақ, жеке азаматтардың төлем қабілеттілігін қалпына келтіру және банкроттық туралы заңына 30-шы желтоқсан күні, 22-шы жылдың 30-шы желтоқсан күні қол қойылды. Бұл заң бүгіннен бастап, яғни 3-ші наурыздан бастап әрекет ететін болады. Бүгіннен бастап өтініштер қабылданатын болады. Енді бұл заң 3 рәсімнен тұрады. Біріншісі ол соттан тыс банкроттық рәсімі, екінші ол соттық банкроттық рәсімі, және 3-ші төлем қабілеттілігін қалпына келтіру рәсімі. Енді осы 3 рәсімнің айырмашылығын айтып кетсем. Соттан тыс банкроттық рәсімі бұл тек қана банктер мен микроқаржы ұйымдары және коллекторлық ұйымдардың алдындағы қарыз бойынша қолданылатын болады. Бұл рәсімді қолданудың шарттары бар. Бірінші шарты ол қарыздың жалпы көлемі 1600 айлық есептік көрсеткіштен аспау керек. Екінші шарты жеке тұлғаның мемлекеттік тіркеу органдарында тіркеуге жататын ешқандай мүлігі болмау керек. Үшінші шарты осы ұйымдар алдындағы қарызы 12 ай қатарынан төленбеу керек. Және де төртінші шарты ол осы борышкерге қатысты қарызды төлеудің реттеу рәсімі өту керек. Сол секілді тағы бір шарты бар, ол бұл жеке тұлғаға қатысты 7 жыл ішінде банкроттық рәсімі қолданылмау керек. Алайда бұл жаңа заң болғаннан кейін бұл шарт енді ескерілмейтін болады. Енді қарызды төлеуді реттеу рәсімі не екенін айта кететін болсақ, ол бойынша Еламан айта кетеді. Сөзге сөйлеп берсек. Қайырлы таң. Рахмет. Мен жалпы мерзімі өткен берешекті сотқа дейінгі реттеу бойынша қазір қысқаша айтып кетсем, 2021 жылдың 1 қазанынан бастап берешекті реттеудің бірыңғай міндетті тәртіп енгізілген. Ол тәртіп Қазақстан Республикасының банктер туралы заңының 36-шы бабында және де Қазақстан Республикасының микроқаржылық қызметі туралы 9-2 бабында көрсетілген. Сол мен және айтқан заңнаманың нормаларына сәйкес қарыз төлеудің мерзімі өткен берешектің пайда болуынан бастап 20 күннің ішінде, 20 күнтізбелік күннің ішінде кредитор қарыз алушыға міндетті түрде хабарлама жіберу керек. Бұл хабарламада мерзімі өткен берешектің пайда болуы және де кредиторға өтінішпен жүгінуге болатыны, және де егер де қарыз ары қарай төленбей жатса, ол төлемеудің салдары көрсетілу керек міндетті түрде. Ал егер де енді қарыз алушы жеке тұлға өзі мерзімі өткен берешектің пайда болуынан 30 күннің ішінде кредиторға өтінішпен жүгінуге құқылы. Ол өзінің өтінішінде осы мерзімі өткен берешектің пайда болуы туралы және де тағы да расталған мән жайлар дейді ғой, фактілер. Сол бойынша сол бәрін айқындап өзінің өтінішінде кредиторға жүгінуге құқылы. Кредитор қарыз алушының өтінішін алғаннан кейін күнтізбелік 15 күннің ішінде жауап қайтару тиіс. Ол жауапта біріншісі ол қарыз алушының өзінің өтінішіндегі жазған қарыз шартына өзгертулерімен келісетіні туралы жазады. Не болмаса өзгертулерге өзінің бір ұсыныстарын жазады, не болмаса уәжді негіздеме келтіре отырып бас тартуын жазады. Қарыз алушы кредитордың бас тартуы туралы жауабын алғаннан кейін, егер де
15 күннің ішінде агенттікке жүгінуге құқылы. Бұл жерде негізгі жауапты құзыретті орган кім? Сотқа дейінгі реттеуде Қазақстан Республикасының қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігі құзыретті орган болып табылады. Және де қарыз алушы осылай банктың кері жауап қайтарған жауабымен өтінішпен жүгінген жағдайда агенттік құжаттамалық тексеру жүргізеді кредиторға қатысты. Енді бұл қазіргі уақытта қолға алынып жатқан бір игі шаралардың бірі ғой. Енді бұл жөнінде бүгінгі күнге дейін де айтылды, халыққа түсіндірілді, жеткізілді, иә. Енді осы тұста сіздерге бір сұрақ қойсам, соттан тыс банкроттыққа мерзімі өткен берешек коллекторлармен реттеуді талап ете ме? Жоқ. Бұл сұраққа жауап коллекторлар алдындағы берешек бойынша реттеу қажеті жоқ, өйткені коллекторларға берілген берешек қарыз ол берер алдында уже барлық рәсімнен, реттеу рәсімнің бәрінен өткен деп есептелінеді де, коллекторлардың алдындағы берешек бойынша реттеу қажет емес. Ал егер берешекте мысалы үшін 5 жыл ішінде өтелмесе, бірақ бұл ретте берешек сомасы 1600 айлық есептік көрсеткіштен астам болса, онда қандай рәсім қолданылады? Иә, бұл ретте мен жаңа соттан тыс банкроттық рәсімін айтып кеткенде, бұл рәсім аясында екі ерекше жағдай қарастырылған заң бойынша. Ол біріншісі, ол АСП дейміз ғой, әлеуметтік көмек алушылар болатын болса, ол кісілерге мына 12 ай қатарынан берешек төленбеу керек деген шарт қолданылмайды. Өйткені ол кісі әлеуметтік көмек алушы, 6 ай ішінде әлеуметтік көмек алушы болып есептелсе. Және де екінші бір ерекше жағдай, ол егерде жеке тұлға 5 жыл бойы қарызын мүлдемде төлемеген болса, бұл адам, бұл жеке тұлғаға жоғарыда айтқан шарттардың бәрі қолданылмайды. Бұл кісі соттан тыс рәсіміне өтініш бере береді. Демек, бұл жерде де ескеру қажет, былайша айтқанда бір нюанстары бар, иә? Нюанстары бар, иә. Ал сот ісін жүргізу кезінде қаржы менеджерінің шығындарын кім өтейді? Иә, бұл ретте соттық банкроттық туралы айта кетейін. Бұл екінші рәсім, заңмен қарастырылған екінші рәсім. Соттық рәсімі 1600 айлық есептік көрсеткіштен жоғары қарыздарға қолданылады. Және бұл ретте соттан тыс банкроттық рәсімі тек қана банктер мен микроқаржылық ұйымдардың алдындағы қарыз бойынша қолданылатын болса, соттық банкроттық рәсімі қарыздың барлық түрлері бойынша жүргізіледі. Мысалы, болуы мүмкін коммуналдық қызметтер алдында қандай да бір арыз қарызы, бюджет алдында салық бойынша қандай да бір қарыз, бұл соттық рәсімі барысында барлық қарыздардың түрлері ескерілетін болады. Бұл соттық рәсімнің ең басты мақсаты борышкердің мүлкі есебінен осы кредиторлардың берешегін максималды түрде төлеу. Енді бұл ретте тағы мерзіміне тоқтала кететін болсам, соттан тыс банкроттық рәсімі 6 ай ішінде жүргізілетін болады. Ал соттық банкроттық рәсімі 6 ай жүргізіледі. Және де бұл жерде егерде заңмен қарастырылған тағы да 6 айға созу мүмкіндігі. Бұл қандай жағдайда? Егерде борышкердің мүлігі сатылмай жатса, сатылмаған мүлігі бар жағдайда, және де бір сотта осы борышкерге қатысты, оның мүддесіне қатысты қандай да бір соттар жүріп жататын болса, сондай кезде тағы да 6 айға ұзарту мүмкіндігі болады. Осы соттық бұл ретте енді осы соттан тыс банкроттық рәсімі бойынша уәкілетті орган ол жергілікті борышкердің тұрғылықты орны бойынша мемлекеттік кірістер басқармалар қарайды бұндай өтініштерді. Басқармаларға өтініш түскен күннен бастап 15 жұмыс күн ішінде бұл өтініш қаралып, қандай да бір шешім қабылданып ұсынылатын болады. Ал соттық банкроттық рәсімі кезінде енді ол ат айтып тұрғандай, ол сот қарайды бұндай өтініштерді. Бұндай өтініштерді сотқа өтініш жібергеннен кейін соттың ұйғарымы шығады, істі қозғау туралы ұйғарымы шығады. Сол ұйғарымда қаржы басқарушысын тағайындау міндеті көрсетіледі уәкілетті органға.
соттан тыс банкроттық рәсімін жүргізу бойынша уәкілетті орган облыстық мемлекеттік кірістер департаменті болып табылады. Барлық сұрақтар бойынша сол жерге хабарласу керек. Иә, барлық сұрақтар бойынша сол жерге хабарласуға болады. Қаржы басқарушысын біз тағайындаймыз, өйткені ол біздің уәкілетті органның сайтында қаржы басқарушылардың тізімі болады. Сол тізімнен оны қалай тағайындау керек екен ережесі болады. Оны біз өзіміздің бұйрығымызбен тағайындап, енді бұл қаржы басқарушысының шығынын борышкердің мүлкі есебінен төленеді. Борышкердің есебінен төленеді шығындары қаржы басқарушысының. Ал сот банкроттық рәсімде салықтар бойынша берешек ескерілуі мүмкін бе? Иә, соттық банкроттық рәсімінде жаңа айтып кеткендей қарыздың барлық түрлері ескеріледі. Сол секілді бюджетке төленетін қарыздар бойынша және де коммуналдық қандай да бір қарыз бойынша қарыздың барлық түрлері ескерілетін болады. Оның ішінде несие де бар, жаңағы айтқан коммуналдық барлығы. Иә, 1600-ден айлық есептік көрсеткіштен асатын қарыз бойынша сол соттық рәсімі қолданылатын болды. Қалай қаржы менеджері болуға болады? Қаржы менеджері болу үшін қазір заңда қарастырылған қаржы менеджері болып, қазіргі банкроттық рәсімін жүргізіп, заңды тұлғаларды банкроттықты жүргізу бойынша әкімшілер бола алады, қаржы басқарушысы. Ол үшін өтініш білдіру керек, өтініш жазу керек, ЕГОФ арқылы, электрондық үкімет ЕГОФ арқылы өтініш білдіреді. Сол секілді аудиторлар өтініш білдіре алады, кәсіби бухгалтерлер өтініш бере алады, және де юридический консультант дейді, қызметін ұсынатын адамдар осында өтініштер беріп, ЕГОФ арқылы өтінішін беріп, тізімге тұрады да, арғарта осындай әрі қарай қарастырылады. Қарастырылады. Иә, олар тізімге кіргеннен кейін қаржы басқарушы ретінде тағайындала береді. Ал борышкер төлем қабілеттілігін не арқылы қалпына келтіре алады? Қандай әдістер қолданады? Бұл ретте иә, ол заңның 3-ші рәсімі, төлем қабілеттің қалпына келтіру рәсімі. Бұл рәсім қарызды 5 жыл ішінде бөліп төлеу үшін қарастырылған рәсім. Бұл ретте енді төлем қабілеттілігі, бұл да сот рәсімі, сот қарайды, сот ұйғарым шығарып, шешім шығарғаннан кейін төлем қабілеттілігін қалпына келтіру жоспары жасалады. Сол жоспарда осы бар берешек 5 жылға бөлініп, енді 3 жылда болса 3 жылға да, енді ең максималды срогы 5 жыл. 5 жылға дейін ол осы қарызды бөліп төлей алады. Борышкердің жағдайына қарай бөліп береді, яғни? Иә, кесте жасалып, сол кесте бойынша содан кейін төленетін болады. Бұл жоспар бойынша қандай да бір заңға қайшы емес әрекеттер көзделуі мүмкін. Соның ішінде, мысалы, оның 3 бөлмелі үйі болса, оны сатып 2 бөлмеліні алып, қалған ақшасынан қарызын төлеу, немене болмаса сол 3 бөлмелі үйінің 1 бөлмесін жалға беру секілді, сондай заңға қайшы емес шаралар қарастырылып, сол шаралар арқылы борышкер өзінің төлем қабілеттің қалпына келтіру мүмкіндігі бар. Ал егерде ол адам төлем қабілеттің қалпына келтіріп, жаңағы сайтқандай кесте жасап беріп, бірақ төленбеген жағдайда қандай жаза күтіледі? Төленбеген жағдайда енді бұл ретте кредитор сотқа жүгінеді, оны банкрот деп тағайындау бойынша. Ал борышкер төлем қабілеттілігін жаңағы осы жаңа сайты өткен әдістер арқылы осы жаңа қалпына келтіріп, әрі қарай қалыпты жаңағы 3 жыл болсын, 5 жыл болсын, оны төлеп біткеннен кейін ол адам несие алуға мүмкіндігі бар ма? Иә, ол адамның несие алуға мүмкіндігі бар. Бұл ретте тағы бір айта кететін жағдай, бұл заң бойынша егер де адам соттан тыс немесе соттық банкроттық рәсімін өтетін болса, бұл адам уже 5 жыл жылда қарыз ала алмайды. Оның салдары иә, банкрот деп танығанның 5 жыл қарыз ала алмайды. Екіншісі, 3 жыл бойы уәкілетті орган бұндай борышкерге қаржы бақылауын жүргізіп отырады. Яғни бұл дегеніміз, егер де қандай да бір
шылдан кейін қандайды бір мүлігі алып нетіп жататын болса, бұндай ақпарат борышы өтілмеген кредиторға берілетін болады. Яғни үнемі бақылауда болады. Үнемі үш жыл, жыл бақылауда болады. Жақсы, енді жеке тұлға банкрот деп танылғаннан кейін осындай жаңа сайт өткен салдар оны күтіп тұр, иә? Күтіп тұр. Ал егер де жаңағы төлем қабілетін қалпына келтірсе, ол әрі қарай несие алып, бір қалыпты өмір сүреді. Иә, ондай төлем қабілетін қалпына келтірген адамға бұндай салдарлар қолданылмайды. Ал жеке тұлға банкроттыққа ұшыраған кезде қандай қарыздар есептен шығарылмайды? Иә, бұл да бір заңның бір ерекшелігі. Алимент бойынша қарыздар біреудің денсаулығы мен өміріне келтірген залал бойынша қарыз, және де қылмыстық және әкімшілік құқық бұзушылықтар бойынша пайда болған қарыздар есептен шығарылмайтын болады. Жақсы, енді осы тұста Әділ мырза, сізде бір қоғам белсенді ретінде өзіңіздің ой-пікіріңізді айтып өтсеңіз. Рахмет. Жалпы енді өздеріңізге мәлім, және мамандар да айтып кетті, толыққанды. Енді 30-90-да осы мақұлданған заң жобасы, жаңа заң аясы міне дәл бүгін 3-ші наурыз күні өзіндік іске қосылып жатыр деуге болады. Енді осы тарапта мен айтарым, бұл енді жалпы әлемдік тәжірибеде, халықаралық тәжірибеде, көршілес мемлекеттерде бұл заң аясы, нормалар жүйесі қалыптасып жүріп жатыр. Енді кезекте біз түсінуіміз керек, бұл жалпы айтқан кезде әрбір азаматтың, жалпы жеке тұлғаның өзін банкрот деп танылған, танытқайы тұрған осы әрбір азаматтың қаржылық сауаттылықты және болашақта өзінің борышкер немесе қандай да қарыз болмауына, және бір сөзім айтқан кезде өзіндік қалыптасуына бір себепкер дүниеде болейм. Өйткені осыны білген азамат жалпы мемлекетіміздің арғарай дамуына өзіндік әсері бар. Өйткені мысалға келтіретін болсақ, көршілес мемлекеттердің көбінде, яғни осы заң аясын жетілдіру және оңтайлығын қарастыру және осы бағыттар біздің осы мемлекетімізде де өзіндік бастамасын бастап жатыр. Бұл мен айтар едім, өте дұрыс жағдай, нормалардың негізі. Өйткені біз даму үшін, жоғарғы дамыған мемлекеттер қатарына ену үшін осындай әрбір азаматтың заң аясын алғашқы болашаққа деген қадамының нық басуына өзіндік әсер бар. Және әрине көптеген өзіндік бағыттарын, кері әсерлерін, салдарларын барлығын мамандар айта кетті. Және бұл жерде толықтыру ретінде айта кетсем, яғни әрбір жеке тұлғаның бұл банкроттыққа ұшырауы бұл тек қана жақсы жағынан да жаман кері әсерінде тигізуі мүмкін. Сондықтан да әрбір азаматқа, жеке тұлғаға айтарым, өзіндік даму қандай іс бастаған кезде болсын, өтініш бергеннің өзінде көптеген мынау қазіргі заман дамыған заманда әлеуметтік желілер дейміз, мынау кіріс департаментінің, көп қаржы агенттігінің, министрлігінің, және мынау қазіргі телеграм чаттары 14-14-ке хабарласып, әрбір азамат өзінің толыққанды сұрақтарына жауап алуға болады деп ойлаймын. Өйткені біз оның бір жағынан әрине кіріс департамент болсын, жауапты уәкілетті органдардың осы жұмысының оңтайлы жүруіне де бір әсерін тигізеді. Өйткені әрине сұрақ көп, түсінеміз, сұрақ көп, жауапты беріліп жатыр өздеріңіз мынау сайтқа, жеке уәкілетті органдардың сайттарына кіріп қарасаңыздар да сұрақтар бар. Сұрақтардың көбісі сол банкроттыққа ұшыраған кездегі оның салдарын сұрап жатады. Және әрине арнайы маман жаңа айтып кетті, осы орайда мен айтарым, енді біздің мемлекетіміздің нық гүлденуіне өзіндік әсер әрине әрбір азамат өзінің қолына алу керек деп ойлаймын. Сонда ғана біз банкроттыққа ұшырамауға, оның алдын алуға жұмыс жасаймыз. Яғни қордаланған қарызы бар азаматтарға бұл атқарылып жатқан шаралар тек қана игі әсерін беріп қана қоймай, сонымен қатар салдар да болу ғажап емес деп ойлайсыз? Әрине әр нәрсенің жақсы және жаман жағы бар дейміз, бірақ біздің мынау
мемлекетіміздегі осы заң нормалар аясының енуі өзінің жақсы жаңалық деп ойлаймын. Иә. Өйткені мүмкіндік бар. Және ол мүмкіндікті ынталандыру, оған жұмыс жасау әр азаматтың өзіндік заң аясындағы құқығын білуге бір септігін тигізеді деп ойлаймын. Яғни әр адам өзі түсіне бастайды. Мысалға бұрындар басқадай жүйе болса, қазір енді нақты, нық қадаммен басатын нормалар аясы келді. Осы әрине қуантарлық жағдай. Жақсы, Әділ Мырза, үлкен рахмет жауабыңызға. Енді бүгін студиямызға келіп, осы банкроттық бойынша халыққа ақпарат беру мақсатында келіп сұхбат бергендеріңізге үлкен алғыс айтамыз. Енді жұмыстарыңызға сәттілік, табыс тілейміз. Өкінішке орай, енді бізге берілген уақыт шектеулі. Қымбатты көрермендер, естеріңізге сала кетейік, бүгін бізде қонақта болған Сайран Өрібекова, облыстық мемлекеттік кірістер департаменті оңалту және банкроттық бөлімінің басшысы, және де Еламан Дәулетбек, Қазақстан Республикасы қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігінің Өскемен қаласындағы өңірлік өкілдер басқармасының бас маманы, сонымен қатар Әділ Сайлаубек, белгілі қоғам белсендісі. Құрметті көрермендер, енді естеріңізге сала кетейік, бүгін 3 наурыздан бастап банкроттыққа өздеріңіздің өтініштеріңізді бере аласыздар. Ал қазір кезекті Әсем Әуезді әнге берсек.